Қайырлы кеш, қадірлі көрермен қауым, сотқа дейінгі татуласу мәселесі қай кезде де өзектілігін жойған емес. Статистикалық деректерге жүгінсек, жылына 3 миллионға жуық қазақстандық сот табалдырығын тоздырып, әуре сарсанға түседі екен. Екі ауыз сөзбен ердің тағдырын шешкен ата-бабалар дәстүрімен бәтуалы бітімге жол іздеп татулыққа талпыну ең тиімді іс екенін жоғары соттың төрағасы Жақып Асанов атап өткен болатын. Кез келген қоғамға тән құбылысқа айналған түрлі дауларды реттеудің тетіктері қандай? Дауды тек сот шешет деген стереотип типті қалай өзгертсек болады? Төрелік хабары студиясының алаңында біз бүгін сотқа дейінгі және соттағы татуласу тақырыбын қозғамақпыз. Бағдарламаның бүгінгі спикері Атбасар аудандық сотының төрағасы Нұрлан Сәдуұлы Бекенов. Нұрлан Сәдуұлы, қош келдіңіз. Тәуелсіздік жылдарында еліміз бойынша түбегейлі реформаланған саланың бірі сот жүйесі екені белгілі. 30 жыл ішінде сот құрылымы мен сот өндірісі айтарлықтай өзгерістерге ұшырады десек артық айтқандық болмас. Бүгінгі тақырыпты талқыламас бұрын алдымен отандық сот жүйесінің бағыт-бағдарына тағы бір қысқаша шолу жасап кетсек. Тарихқа тереңірек үңілетін болсақ, осыдан 25 жылдай бұрын еліміздің сот жүйесі айқындалып, оның орны дербес билік тармағы ретінде республика конституциясымен белгіленді. 1996 жылы осы желтоқсан айында тұңғыш рет Қазақстан Республикасы судьялар қауымдастығы құрылып, осы уақыттан бастап судьялар съезі 4 жылда бір рет шақыртылып, сот жүйесінің ең өзекті мәселелері ел президентінің қатысуымен сот қауымдастығының басты форумында талқыланып келеді. Көш жүре түзеледі демекші, біздің отандық сот жүйесі де аз ғана уақыттың ішінде дамыған елдердің терезелерімен теңелуде. Атап айту қажет, 2017 жылы статистикалық деректерге сүйенер болсақ, соңғы 20 жылдың ішінде сот жүктемесі жылдан жылға еселеп өсіп, азаматтық даулар саны 97%-ға ұлғайғанын аңғаруға болады. Сот өндірісіндегі азаматтық даулар санының жылдан жылға шарықтап өсуі сот жүйесінің өзекті проблемасына айналды. Себебі соттың жүктемесі ауырлаған сайын сапасы қабылданатын сот актілері көбейіп бастады. Бұл жағдай соттағы істердің соңғы жылдарда жыл сайын көбеюі жөнінде елбасы осы 2016 жылғы 7-ші судьялар съезінде атап өтті. Ол жерде заңның үстемдігін орнату, қоғамның сотқа деген сенімін арттыру және соттардың жүктемесін азайту туралы тапсырма берді. Осы проблемаларды шешу кезек күттірмейтін тынымсыз еңбек, жүйелі жұмыс, жаңа көзқарасты қажет етті. Жоғарғы сот төрағасы Жақып Қажыманұлы Асановтың атқарып жатқан іс-шаралардың арқасында отандық сот саласының дамуына жаңа импульс берді. Сот саласындағы реформалар оң әсерін тигізіп, соттарда қаралып жатқан істер саны еселеп азайып, судьялардың жүктемесі айтарлықтай түсуде қазіргі таңда. Бұл жағдай судьялардың бағыт-бағдарын өзінің біліктілігін арттыруға және сот актілерінің сапасын күшейтуге, осылайша халықтың сотқа деген сенімін арттыруға мүмкіндік берді. Жоғарғы соттың бастамасымен қолға алынған татуласу сотқа дейін сотта пилоттық жоба іске қосылғанын білеміз. Оның артықшылықтары мен өзгешеліктері қандай? Осыған тоқталып өтсек. Бүгінгі күні сот жүйесіндегі қыруар жұмыс атқарылып жатқаны бәріміз оған куәміз. Жоғарғы сот бастамасының атқарылып жатқан жұмыстың көрінісі ретінде осы сіз айтқан татуласу сотқа дейін сотта пилоттық жобасы туралы айтсақ болады. Қазіргі таңда осы жүйе енгізілді. Бұл жобаның басты мақсаты дауласып жатқан жақтарды татуластыру, бітімгершілікке әкелу, осылайша дауды тез әрі сапалы шешу. Татуласу барлық жаққа да тиімді әрі қажетті нәрсе. Аймақтарында көптеген шаралар ұйымдастырылып жатыр. Татуласу сотқа дейін және сотта орын алуы мүмкін. Жанжалдасып ұрысып жатқан екі тарап өздігімен екі жаққа да тиімді шешімге келу өте қиын. Кей жағдайларда ол мүмкін емес деп айтсақ болады. Жанжалды шешу үшін бұл процеске үшінші бейтарап тұлға қажет. Ол осы жерде медиаторлар жайлы айтсақ болады. 3-4 жылдай бұрын айта кететін нәрсе, медиация институты қатты дамымаған еді. Олардың алатын орны, олардың құқықтары мен міндеттерін қоғам дұрыс түсінбей, және де медиаторлардың саны да өте аз болды. Бір ғана мысал ретінде айтсақ болады, осы 50 мыңнан астам халқы бар Атбасар ауданында 2017 жылы жалғыз ғана бір медиатор болды. Ол тек қана судьялардың шақыруымен сот процесіне келіп, тараптарды ымыраға шақырып, келісілген жақ болса онда татуласу келісімін бекітіп жүрген. Ол кезде судья медиатор деген болған жоқ, институт келе-келе осы жаңа реформалардың арқасында пайда болды. Бір ауданға бір медиатор өте аз көрсеткіш. Бұл жағдай облысымыздың барлық аудандарында байқалатын көрініс еді. Сондықтан пилоттық жоба аясында осы медиаторлардың санын көбейту, осы проблемаларды тез арада шешу қажет болды. Сондықтан осы пилоттық жоба аясында Ақмола облыстық сотының төрағасы Досжан Сарманқұлы әмірдің бастамасымен медиацияны дамытуға бағытталған іс-шаралар науқаны басталды. Атап айтсақ, облыс бойынша көптеген медиация кабинеттері ашылып, бітімгершілік татуласу институттарын дамытуға, қоғам арасындағы даукестікті азайтуға, медиаторлардың санын көбейтуге бағытталған шаралар науқаны басталып, осы шаралар атқарылып бастады. Қалыптасқан жағдайды зерттеп-зерделеп келіп, осы медиаторлардың санын көбейту үшін халық арасында түсіндіру жұмыстары, медиаторлардың жұмысы, құқықтары мен міндеттері жайлы түсіндіріп, бос азаматтарды кәсіби медиатор және кәсіби емес медиатор болуға шақырдық. Алайда заңға сәйкес кәсіби медиатор болу үшін жоғары заң білімі болу міндетті. Ал жоғары заң білімі бар азаматтардың көбі
көбісі өзінің қызметтері бар, өзінің кәсіптері бар. Одан бөлек сол кезде медиаторлардың нақтыланған жалақысы жоқ еді. Оның пайда көзі осы сол жанжалдасып жатқан тұлғалармен тығыз байланысты. Дау шешілгеннен кейін осы жақтармен келісіп шешілетін дүние болғандықтан қоғамда осы сұрақтардың барлығын тез арада шешу керек болды. Нұрлан Сәдуұлы, мынау тарихқа үңілсек, дәстүрлі қазақ қоғамында өкілетті негізде қызмет атқарған ең жоғарғы кеңесші орган билер кеңесі болған. Ал қазіргі уақытта көпшілігіміз сотқа дейінгі татуласу процесі медиация тәртібімен жүзеге асырылатынын ғана білеміз. Бұдан бөлек билер кеңесі де бар ғой. Олардың жұмысы қалай реттеледі? Қазіргі күні сотқа дейінгі сатыда осы сот отырысында медиация термині көп пайдаланылды. Тарихқа үңілсек, осы медиация қазақ халқына жат нәрсе емес. Қазақ тарихында бұл институт ежелден билердің қолдануымен кеңінен пайдаланып келе жатыр. Осы Ақмола облысы аумағында Ақмола облыстық сотының төрағасының бастамасымен билер кеңесі құрылғаны жайлы жаңа айтып бастадық. Оның негізгі мақсаты сотқа дейін соттан тыс дауды шешу практикасын белсенді түрде енгізу, қоғам арасында дау жанжалдың кемуіне мүмкіндік туғызу болып табылады. Осылайша 2019 жылы Ақмола облысы сотының бастамасымен билер кеңесі туралы Ақмола облысы әкімшілігімен ереже бекітіліп, оған сәйкес аудандық, қалалық әкімшіліктер жанында билер кеңесі құрылды. Кеңес құрамына ел ішінде танымал, абыройлы және халық арасында құрметке ие болған көреген азаматтар кірді. Атап кететін жай, осы азаматтар қатарына бұрын кәсіби және кәсіби емес медиатор болып жұмыс атқарып келген азаматтар да қосылды. Аталған азаматтардың кандидатуралары ауыл әкімдерімен өткізілген ауыл тұрғындарының жиналысында талқыланып, тізім жасалып, осы тізілімге қосылып, сол тізім кейіннен аудандық мәслихаттың шешімімен бекітілді. Кеңес мүшелерінің тізімі бекітілгеннен кейін осы кеңес мүшелерінің жиналысында ашық дауыс беру арқылы билер кеңесінің аудандық төрағасы тағайындалды. Өз кезегінде билер кеңесінің төрағалары кеңестің жұмысын ұйымдастырып, сотқа дейінгі соттағы қаралып жатқан дауларды бітімгершілікпен шешуге белсенді үлес қосып, қоғам арасындағы дау жанжалдың кемуіне бағытталған шаралар атқаруда. Қазіргі таңда Ақмола облысы сотының басшылығы атқарған іс-шаралардың арқасында Атбасар аудандық сотқа дейінгі соттағы бітімгершіліктер көрсеткіштері өсуде. Сотқа дейін соттағы дауларды реттеу институтын нығайту үшін осы 2019 жылы аудандық сотпен билер кеңесінің төрағасымен ынтымақтастық меморандумы бекітілді. Және де осы процестік іс әрекеттер бойынша дауларды шешу алгоритмі дайындалды. Бүгінгі күні облыс аймағында 19 кәсіби, қателеспесем 1069 кәсіби емес медиатор тіркелген. Олардың ішінде және де 489 облыстық билер кеңесінің мүшесі ретінде тіркелген. Билер кеңесі мүшелерінің осы белсенді жұмысының арқасында сотта қаралып жатқан даулардың бір бөлігі бейбіт жолмен шешіліп, отбасы жұптарының, көршілердің және балалар бар жұбайлар арасында қарым-қатынастар сақталып қалуға жақсы әсерін тигізуде. Нұрлан Сәдуұлы, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мынау Ақмола облыстық соты төрағасының бастамасыменен мынау билер кеңесі құрылды дедіңіз. Осы билер кеңесінің аудандық өздеріңізде жаңа төрағасы да сайланды дедіңіздер. Жалпы солардың қатысуымен қанша іс қаралды? Осындай дерек бар ма нақты? Осы билер кеңесімен өзіміздің ауданымызда әкімшілік жанында тіркелген 51 тұлға бар, оның өзінің төрағасы бар. Ол төрағасы қазіргі таңда нотариус қызметін атқарады. Енді статистикалық мәліметтерге жүгінсек, осы ашылғаннан бері 2-3 жылдың ішінде 1100-ден астам осы ауыл тұрғындары билер кеңесіне барып, сол ауыл тұрғындарының сұрақтары шешімін тапқан. Яғни оның 500-ден астамы өз шешімін тауып, жанжалдасып жатқан жақтар бітімгершілікке келген. Ол сотқа дейінгі процесте де, қалғандарына осы билер кеңесімен және әкімшілік ауыл әкімдерімен бірігіп заңды кеңестер беріліп, түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Қарап отырсаңыз, 1000-нан астам дау бойынша 2000-ға жуық тұлға ғой енді сұрақтары шешілген. Бір сөзбен айтқанда, билер кеңесінің соттың жұмысына біраз көмегі ықпалы бар дейсіз ғой. Ықпалы бар. Және де айтып өтетін жай, осы билер кеңесінің төрағасы 2020 жылы 300-ден астам еңбек дауларын шешкен сотқа дейін. Оның өзі үлкен көмек, оның өзі үлкен көрсеткіш болып табылады. Бұл тек қана осы Атбасар ауданында емес, облыс өңірімізде ондай іс-шаралар жүріп жатыр. Бұл біріншіден сотқа дейінгі істің тоқтауына септігін тигізеді, екіншіден аудандық судьялардың жүктемесін азайтуға да септігі бар ғой. Міндетті түрде. Енді Нұрлан Сәдуұлы, медиация тақырыбына қайтадан оралатын болсақ, жоғарғы соттың пилоттық жобасының нәтижесі ретінде судья медиаторлар пайда болды. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз оны. Олардың жұмысы немен шектеледі? Қазіргі таңда осы жаңа жоба туралы айттық, сотқа дейінгі соттағы татуласу. Бұл жобаның кейіннен оң көрініс тауып, кейіннен сот өндірісіне енгізілді. Оның ең жақсы нәтижесі ретінде осы судья медиатор ұғымын айтсақ болады. Ертеректе бұл жобаға дейін судьялар істі келген талап арызды 5 күннің ішінде қабылдап, немесе қабылдан бас тарту туралы шешім шығарып жүрген. Қазіргі таңда мынау заңды тұрғыда медиатор ұғымын кіргізгендіктен азаматтық процесті
қылмыстық кодексіне өзгерістер енгізіліп, судья медиаторға заңды тұрғыда өкілеттіктер берілді. Яғни іс сотқа тараптар келіп арызданғаннан кейін, ол 5 күнде шешілмейді, 10 жұмыс күніне дейін созылды. Сол 10 жұмыс күннің ішінде судья медиаторға автоматты түрде жаңағы келген арыз бөлінеді. Бөлінгеннен кейін сол 10 жұмыс күннің ішінде ол тараптарды ымыраға шақырады. Яғни әр тараппен жеке сөйлеседі, бірге сөйлеседі. Қазір енді пандемия болғаннан кейін онлайн режимде сөйлесіп, сол кісілерді түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, медиацияның тиімділігін айтып түсіндіріп, содан кейін ғана осы тараптарды бітімгершілікке шақырады. Егер тараптар татуласқан жағдайда да, әрбір дау өз шешімін табады, бірақ оған көп уақыт керек. Ал мына жерде осы өзгерістерден кейін 10 жұмыс күннің ішінде жанжалдасып келген жақтар өз дауының шешімін тауып, сот алаңында осы дау шешімін тауып, сот ұйғарымымен бекітіліп, ары қарай орындалуға жіберіледі. Нұрлан Садығұлы, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мынау пандемия біраз біздің өмірімізге өзгерістер әкелді. Онлайн деген ұғымды кез келген салада қолдануға тырыстық, соның ішінде мынау сот саласында бұл онлайн формат айналып өткен жоқ. Былтырдан бері Атбасар ауданы бойынша қанша онлайн сот процесі өтті? Өкінішке орай осы 2019 жылдың декабрь айынан бастап бәрімізге белгілі, COVID-19 пандемия басталды. Бүгінгі күнге дейін пандемия жалғасып келе жатыр. Енді 20-шы жылы басында сәл бізге бұл жаңалық ретінде келді. Онлайн процестер өткізу кейінірек, барлық судьялар да үйренді, халық та үйренді. Қазір бұл негізі оңтайлы болып тұр. Бұл ең біріншіден уақыт үнемдеу, екіншіден тараптардың мазалап сотқа келуі қажеті жоқ. Ең бастысы интернет желісінің болуы. Осылайша ертерек шақыртып тараптарды телефондарының барлығын алып, содан кейін осы тараптарды сот процестеріне ертерек қосып отырдық. Енді бүгінгі күнге барлық процестер онлайн режимде өтуде. Тек қана қылмыстық істер ғана сотталушы жоқ, мен онлайн режимде сот өндірісін болып жатқанын қаламаймын. Сотқа қатысумен қарауымды сұраймын десе, онда тараптардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын шектеуге болмайды. Сол себепті біз қаулы шығарып, оны кәдімгі офлайн режимде сот процестерін өткіземіз. Қазіргі күнге айтуға болады, барлық іс материалдар онлайн режимде қаралуда. Нұрлан Садығұлы, тағы бір мынандай мәселе. Мынау Атбасар ауданы көп ұлтты халық шоғырланған мекен. Атбасар аудандық сотында мемлекеттік тілдің қолданыс аясы қаншалықты? Енді көп ұлтты халық шоғырланғаннан кейін олардың, жаңағы өзіңіз айтып отырғандай, конституциялық құқығы мен бостандығына шектеу жоқ қой. Дегенмен мемлекеттік тілдің іс қағаздарын жүргізудегі үлесі қаншалықты? Мемлекеттік тіл Қазақстан Республикасы конституциясында айтылған, және де қылмыстық, азаматтық, әкімшілік кодекстерде де барлық жағында мемлекеттік тілдің орны бөлек. Ол жайлы заңғы тұрғыда айтылған. Енді Атбасар ауданында көп ұлтты мекен 37% қазақ ұлтты азаматтар тұрады. Өзіңізге белгілі, Ақмола облысында осы тіл мәселесіне сот саласында үлкен мән беріліп, осы соңғы 3-4 жылдың ішінде осы сот өндірісіндегі мемлекеттік тілді 7-8%-дан қазір біз 25%-ға дейін өсірдік. Ол жұмыс бір күнде біткен жоқ.